сайлау комиссиясының мүшелері мен бақылаушылар ПТР-тест тапсыруға міндеттелуі мүмкін. Бұл туралы бүгін Денсаулық сақтау министрлігінің өкілдері мәлімдеді. Шенділер қаңтардың 10-ы өтетін парламент сайлауында сақталуы тиіс санитарлық талаптар туралы жоспарларымен де бөлісті. Мұны Саят Ермек баяндап бермек. Ол қазір студиямен байланыста. Саят, Қатардағы сайлаушыларға қандай талаптар қойылмақшы? Кеш жарық, Қайырбек. Қараша халыққа алаңдаудың еш қажеті жоқ. Олардан ешкім ПТР сараптама қорытындысын сұрамайды. Сайлаушыларға қойылар талаптарды біз бәріміз жатқа білеміз. Ол маска тағып келу, термометрия, әлеуметтік арақашықтықты сақтау және қолда антисептикпен шаю. Ал ПТР-тесттің теріс нәтижесін сайлау комиссиясының мүшелері, бақылаушылар мен сенімді тұлғалар, яғни күні бойы сайлау учаскесінде жұмыс істейтіндер тапсыруы тиіс болады. Қызыл және сары зонаға кірген облыстарда міндетті түрде тест, ПТР-тестті тапсыру керек болады. Жалпы олардың тесттерін 5-8 қаңтардың арасында жасау керек. Ол үшін және мен әріптесім айтқандай, тегін ретте біздің әлеуметтік сақтандыру қорында тіркелген азаматтарға тегін көрсетіледі. Тек қағидалар әлі нақты қабылданған жоқ, өзгерістер енгізілуі мүмкін. Бұл ретте басты мақсат індеттің өршіп кетуіне жол бермеу. Бәріміз жақсы білеміз, сайлау бұл жалпыұлттық шара және оны бірден және ол бірден жаңа жылы мерекесінен кейін өтеді. Ал шенділер болса, сол жаңа жылдық демалыстардан кейін эпиджағдай елімізде ұшыға түседі деп болжап отыр. Өйткені бәрінің бірдей талаптарды сақтамайтыны айтпаса да түсінікті. Ең қызығы, Шоранов Мырзаның сөзінше, Қазақстан пандемияның екінші толқынын әлі өткермеген. Сонда әлемді әбігерге салып отырған екінші толқын бізде қашан басталады? Вице-министрдің жауабын бірге тыңдайық. Болжам прогноздарды құрғанда, жаңағы өзіміздің больницалардағы бос орындарға байланыстырып отырмыз. Негізі 70% жаңағы өзіміздің төсек орындарымыз толатын болса, сонда екінші кезең деп саналуға болады деп санаймыз. Брифингіде атышулы британдық штам мәселесі де көтерілді. Еске салайық, 90-ның ортасында Ұлыбританияда мутацияға ұшыраған коронавирустың жаңа түрі тіркелген еді. Алдын ала болжам бойынша оның жұққыштық көрсеткіші әдеттегі ковидтен 70%-ға жоғары болуы мүмкін. Қазірдің өзінде коронавирустың бұл түрі 8 бірдей елге таралып үлгерген. Осыдан кейін бірқатар мемлекет Ұлыбритания мен әуе қатынасын тоқтатып тастады. Алайда Қазақстанда мұндай шектеу енгізілмеді, енгізу жоспарда да жоқ екен. Айжан Есмағамбетованың сөзінше, британдық штам біздің елге әлі жеткен жоқ. У нас выявлены штаммы, которые... Қазақстанда Германия, Испания, Украина, Ресей, ақш және Қытайда таралған штамдар анықталды. Бұл вирустардың ішінде Ұлыбританияда анықталған жаңа мутация Қазақстанда анықталған жоқ. Сөз соңында вакцина туралы соңғы ақпарды айта кетейін. Қазақстанның америкалықтар мен немістер бірлесе әзірлеген Pfizer екпесін сатып алмақ ойы бар екен. Билік аталмыш фармацевтикалық компаниямен келісім жасасып та қойған. Қазір біздің ғалымдар препаратты жан жақты зерттеп жатса керек. Егер ол ұлттық талаптарға сай келген болса, вакцина Қазақстанға арнайы рұқсат құжаты арқылы жеткізілуі мүмкін. Тек бәрі Pfizer-дің компанияның өндірістік қуаты мен тасымалдау мүмкіндіктеріне байланысты. Өйткені біз бәріміз білеміз, Pfizer вакцинасы әлемдегі ең қымбат вакцина. Бұл біріншіден, екіншіден оны -70 градуста сақтау керек. Ал мұның қиынға соғары анық. Дей тұрғанмен тасымалдау бойынша келіссөздер 90-ның 30-ына бекітілген нәтижені күтетін боламыз. Айтарым осы, Қайырбек, сөз тізгінін өзіңе қайтардым. Түсінікті, Саят.